Шымкенттің тозығы жеткен жолдар жөнделуде. Халықтың мұң мұқтажын айналған мәселе ескеріліп, қарқын алған құрлыс қазан айында аяқталады. 314,7 шақырым жолды жөндеу жоспарланған. Қала тұрғындар үшін бастысы сан емес, сапасы. Осы орайда сапалы жол жобасы аясында көлік жолдарына кезекті рейд жүргізілді. 250 миллион теңге қаржы бөлінген құрылыстың сапасы қандай? Атқарылған жұмыс барысын әріптесім тарқатсын. Салынып жатқан жолдардың сапасы сын көтереме. Осы орайда сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі, Шымкент қаласы бойынша департаменті, ұлттық жол активтер сапасы орталығы мекемесімен бірлесе отыра рейд жұмыстары жүргізілді. Кезекті рейд Төлеби көшесі бойында өткізілді. Асфальт арнайы аппаратпен ойылып, жол қалыңдығы өлшенді. Стандарт бойынша 6 сантиметрден кем болмауы тиіс. Жолдың қалыңдығы 7,5 сантиметрді көрсетті. Ал құрамын тексеру үшін ойып алған жол зертханаға жіберілді. Нәтижесі 10 жұмыс күні ішінде анықталады. Жолды қаланы жобалы кенсесінің басшысы Қамбар Жәнеп. Өздеріңіз көріп отырғандай, бүгін біз Төлеби көшесінде рейдтік шараға шығып отырмыз. Активтері сапасы орталығымен бірлесе. Бұл біздің бүгінгі 12-ші рейдтік шарамыз. Осы жыл басынан бастап, біз оны жариялаған болатынбыз. 62-ге жуық кемшілік анықталған, оның 42-сі 80% орындалды. Енді қалғаны бойынша, қалған кемшіліктер бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жылдың соңына дейін ол мердігер компанияларда жаңағы уақыт бар. Соған байланысты ол кемшіліктер жойылады. Кемшіліктер жойылған кезде біз сіздермен тағы да барып оны көретін боламыз. Енді бүгінгі көшеге байланысты айтатын болсақ, қазір ғана өздеріңіз көрдіңіздер, лаборатория алды. Жаңағы СНИП бойынша өзі құжатқа байланысты бұл жерде 6 жаңағы сантиметрден асфальттың қалыңдығы кем болмау керек. Бір жерде 7-8, бір жерде 8 сантиметр болды. Қазіргі таңда бір қазіргі алынған мына аумақ бойынша ешқандай кемшілік жоқ. Қазіргі таңда біз енді тексеретініміз, бордюрлерді тексереміз, олардың нығыздығы болады, оны тексеретін боламыз. Және тағы бір екінші жерден өзіміз таңдаймыз, айтамыз осы жерден де, сол жерден тағы да қалыңдықты тексеретін боламыз. Мердігер компаниялар бармақ басты, көз қысты әрекеттерге жол бермеуі тиіс. Сонда ғана сапалы жол салынары анық. Аталмыш жоба 10-шы маусымнан бері жүзеге асуда. Қазіргі таңда 300-ге жуық көшенің құрылысы сәтті аяқталған. Мердігер компанияның айтуы бойынша, енді бұл жерде әлі жұмыстар аяқталған жоқ. Бұл жерде өзінің сызықтары, жолақтары болмаған, біраз жерде бордюрлер орнатылмаған, оның барлығын орнатып, аяқтап бітетін болады. Бұл аяқталмаған жұмыс. Енді сіздерге тағы бір айтар кететін нәрсе, кеше ғана Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы отырыста былай деп айтқан болатын. Жаңағы департамент, осы адалдық алаңы, жаңағы ақша ұрланып болғаннан кейін ғана жұмыс жасамай, оның алдын алу мақсатында. Сол сондықтан да қазір өздеріңіз көріп отырсыз, жол енді салынып, кеше ғана салынып біткен мына осы жер. Енді біз осы уақытта кемшіліктерін егер де болса, осы уақытта айтқан себебі жұмыс аяқталып болғаннан кейін ол нәрсені қарастыру ол дұрыс емес деп шешеміз. Сондықтан да жұмыс барысында оны анықталса, ол тез жөнделеді. Қайта сүріліп, жөндеуден өтіп жатқан жол ұзындығы 1,5 шақырымды құрайды. Қарқынды жүргізіліп жатқан жұмыстар аяқталуға шақ. Жол жиектері жаңартылып, сызықтары сызылса болғаны, 2 аптада қолданысқа қайта беріледі деп күтілуде. Бұл жол 7% жарамсыз күйге түскен тұрғын. Бұл алдында көлік қозғалыс қамтамасыз ету мақсатында, қауіпсіз қамтамасыз ету мақсатында жылда ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан. Бірақ биыл таңда осы смета жасалып, осы жолға қаржы бөлінді. Қаржы бөлінді. Қазіргі таңда Қапалы Батыр көшесінен, мына Ақназархан көшесінен, мына Ордабасы алаңына дейін ескі асфальт қырналып, қайта жаңа асфальт бетон жамылғысы салынды. Бұл қаржы биылға осы жұмыстарға 256 миллион қаралған тұғын. Қазіргі таңда 90% жұмысы игерілді. Осы 2 апта көлемінде бітіріп беру деп жоспарлануда. Қала бойынша жүргізіліп жатқан жол жөндеу жұмыстары қатаң бақылауда. Мегаполистің мәртебесін биіктетіп, шаһар тұрғындарына қуаныш сыйлаған жоба жоспарға сай жүргізілсе игі. Алдағы уақытта тек қана сапалы жолдар ғана салынады деп сенеміз. Жансай Ахмет, Ғалымжан Маматов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.